Павлодарда Б корпусына кіретін мемлекеттік қызметкерлердің 4-тен 1 бөлігі аттестациядан өтті. Бұрын бұл сынақ қызметкерлердің теориялық дайындығын анықтайтын. Енді қызметшілердің құзыреті бағаланады. Оның өзі 3 бөлікке бөлінген. Яғни халыққа қызмет ету тиімділігі, есеп беру және жұмысын жариялы ашық түрде жүргізу. Осылайша Б корпусына жататын мемлекеттік қызметкерлер өздері тізгіндеген қызметке қаншалықты сай келетіндерін көрсетеді. Халықпен жұмыс істейтін кез келген лауазымды тұлғаға қойылатын ортақ талап – жоғары кәсіби біліктілік пен қызметтік этиканың сақталуы. Аттестация нәтижесі бойынша облыста әзірге төмен көрсеткіш тіркелмеген. Ағымдағы жылдың бір шақпанын бастап 840, немесе аттестациядан өтетін лауазым тұлғалардың 4-тен 1 бөлімі жеке құзыреттердің бағалайтын тестілеуден өтті. Олардың 19% тіпті жақсы деген баға, 76% тиімді және 5% қанағатты деген баға алды. Ең төмен баға алған мемлекеттік қызметкерлер қазіргі уақытта жоқ. Осы тестирование ерекше, себебі осы тестирование арқылы біздің қызметшілердің құзыретінде бағалау өтеді. Осы тестирование және аттестация уақытылы және актуалды шара деп өзім ойлаймын. Себебі осы мемлекеттік аппаратты қалыптастыру үшін кәсіби мемлекеттік қызметкерлер қажет.